Кешарик, Ирина. Қайырлы кеш. Ирина, еліміздің 5 облысында болған су тасқыннан кейінгі шығын көлемі анықталды ма? Әлі анықталған жоқ, бірақ бұл жұмыс бір-екі күнде бітеді деп ойламаймын. Енді бұл жағдай сақтандыру компанияларының тұтынушысын көбейткен шығар. Бұл сауалға мен де жауап іздеп көрдім, оны сөздің шыны керектен бірге көрейік. Апат айтпай келді, жан-жағын жайпай келді. Ауыл-ауылды аралап жолдағысының түгін қалдырмай жайпап жөнки жөнелді. Бұрын соңды болмаған мұндай көлемдегі тасқынға құдай оңдап, дайын болдық. Қызылағаштағы жағдай сабақ болды ма, әкімдер де қашпады. Керісінше, көлігі су астында қалып, халықтың қасынан табылуға тырысты. Ел ертерек естіді. Ендігі мақсат тасқыннан кейінгі жағдайды оңалту. Ерхан Әкімжанов Қарағанды облысындағы Бұқар Жырау ауданының Ботақара елді мекенінің тұрғыны. Төтенше жағдай қызметкері ауылдастарын ауылдан шығаруға атсалысып жүргенде өз үйінде топан судың астында қалды. Құдай сақтап отбасы мүшелері дін аман, ал баспанасына жақында ғана жөндеу жұмыстарын жүргізіпті. Бірақ ерен еңбегі еш кетті. Көшелерде эвакуацияда жүрдік біз. Жұмыс арасында келіп қарап кетіп жүрдім. Енді жүрекке батады, сондай көрмеген нәрсе. Бұрын болмаған бұл жағдай Қазақстанның 5 бірдей облысындағы, яғни Қарағанды, солтүстік Қазақстан, Ақмола, шығыс Қазақстан және Павлодар облыстарындағы ел қар суынан кейінгі тасқынның салдарымен әлі де күресіп жатыр. Санаулы секундтардағы үйлерін шайып кеткен елдің көбі әлі баспанасына орала алмай отыр. Мәселен, Қазақстан Республикасы төтенше жағдай министрлігінің 22 сәуірде таратқан ақпарына сәйкес, эвакуацияланған 16171 адамның 13375-і үйіне оралды. Көлік жолдарының 77 учаскесі қалпына келтірілді. Суға кеткен 2434 үйдің 2173-нен су сорғызылып алынды. Ал республиканың 6 бірдей облысының 168 учаскесіне зақым келді. Яғни топан су шайған 25210 шақырым жол бүлініп, оның 16468 шақырымы жөнделді. Ал бүлінгенмен қираған дүниені қалпына келтіру үшін Қарағанды облысына бюджеттен 1 миллиард теңге қосымша қаражат бөлінді. Басқа өңірлер болса жергілікті бюджеттен бөлінгенін бүтіндеуде. Қар суының еруінен келген алапат шығын көлемі толық есептеліп болған жоқ. Бірақ қираған үй, құлаған көпір, опырылған жолдардың көрінісі-ақ қаншама миллиондардың қажеттілігін есептетпей-ақ айтып тұр. Айта кету керек, алапат су тасқыны кезінде адам өлімі де тіркелді. Апат айтпай келді десек те, қардың суын тежеуге қауқарымыз жететін бе еді? Кім білсін, білетіндер алдын алуға болады дейді. Халық қалаулылары да қаражатты қар суына шашпай тұрып жасалатын жұмыстарды пысықтау қажет деген пікірде. Төтенше жағдайдың алдын алу мәселесіне көңіл бөлуді азайтып барадырмыз. Біз постфактум осы төтенше жағдай келген кезде айқайы шу шығарып, қаражатты шашып сөйтіп жатамыз. Төтенше жағдай министрлігіндегілер болса, табиғат апатының алдын алу шаралары жасалды, тіпті оған бөлінген қаражатта қомақты деп отыр. Мәселен, Қазақстан Республикасы территориясында 1094 гидротехникалық нысан бар. 2014 жылы осы нысандарды жөндеу қалпына келтіру жұмысына 11 миллиард теңгеден астам қаражат бөлінген. Оның 5,1 миллиарды республикалық бюджеттен, 4,3 миллиарды жергілікті, 1,5 миллиард теңге меншік иелерінің есебінен қаржыланған. Енді көптің көкейінде бюджеттен бөлінген қаражат, бөлінген жол көпірмен әлеуметтік маңызы бар нысандарды қалпына келтіргеннен кейін ауылдағы ағайынның үй қорасын бүтіндеуіне жете ме деген сауал. Оншақты күн әлі өстіп, күніңді көріп жат дейді бізге. Қалай көрін көретінін ұқпай тұрмыз біз. Есігіміздің алдына су келгенде бұрын соңды болмаған топан су есімізді жинап үлгермей, көршінің үйіне де жеткені туралы жаппай ақпарат құралдары жариялап жатқанда сақтандыру компанияларының тұтынушысы көбейген шығар деп дәмеледік. Бірақ есегі дәме екен біздікі. Сақтандыру компаниялары тек банк арқылы рәсімделген баспаналар болмаса, өз еркімен келіп жылжымайтын мүлігін сақтандыратындардың қатары аз дейді. Компания өкілдерінің айтуынша, сақтандырылған үй нарық бағасында құнымен қайтарылмаса да қалпына келтіруіне үлкен мүмкін жасалатын көрінеді. Мысалы, 6000 теңгеге сатып алған сақтандыру құжатыңыздың баспанаңыз бүлінсе, 500000 теңгеге дейін қайтарымы болады. Ал сақтандыру құжатының көлемін тағы көтерсеңіз, қайтарымы да қомақты көрінеді. Минимально үй өз үйін сақтандырады. Ең минимально 500000 теңге болса, 500000 сома ақы сақтандырады, максимально 7 миллион теңге.
сол сақтандырған сумма арқылы біз үйдің негізі шыққан премиясын есептейміз. Сақтандыру компаниясының өкілдері болса, үйі сақтандырылған азаматтың ауылда немесе қалада тұратындығын ескеру міндетті емес дейді. Айтуынша шығын көлемі сақтандыру құжатының қанша қаражатқа жасалғандығына байланысты есептеледіген. Ал үнемі төтінші жағдайдың дәл ортасында жүрсе де, Ерхан Әкімжанов үйін сақтандыру туралы бұған дейін ойланып көрмеген. Әзірге әкімшілік бөлген уақытша баспанада тұрып жатқан Әкімжановтар отбасы қабырғасының балшығы еріп жатқан үйлерін қалай қалпына келтіретінін білмейді. Әйтеуір шығын көлемін есептейді. Комиссияның келуін елмен бірге күтіп жүр. Тілсіз жаудың табиғи апаттың алдында адам дәрменсіз. Жаңа ғана көрген Ботақара ауылының тұрғыны Ерхан Әкімжанов ауылға кіретін суға алаңдап өзге әріптестерімен әбігерге түсіп жатқанда үйіндегі 75 жастағы анасын қауіпсіз жерге туыстар алып кеткен екен. Расында да бұл жолы Ерханның әріптестері төтінші жағдай қызметі ширақ қимылдады. 16 мыңнан астам адам жерлесіміз қауіпсіз жерге жылдам көшіріліп үлгерді. Әйтпесе апаттан кейінгі ауылдың көрінісіне қарап оның ақырын елестетудің өзі қорқыныш деді. Сақтандыру компаниясының өкілдері бізде байлар моншасына дейін сақтандырады дейді. Ондай мүмкіндігіміз жоқ шығар, бірақ жылына бір рет 6000 теңгеге үйімізді сақтандырып қою қайғайсымызға да қажет кеңес. Оның үстіне бізде өткеннен сабақ алу кемшін сияқты. Әйтпесе былтыр бір ғана көкпекті суға кеткен Қарағандыдағы Бұқар жырау ауданының биыл 12 ауылын су басты. Әлде еріген қар суының бағытын ертерек басқа жаққа бұруға мүмкіндік болмады ма? Табиғатты түлен түртсе бітті, мен құдай емеспін деп шығатын Башкомырзаны да түсінуге болатын шығар. Айтпай келетін апаттың қайдан келерін ол кісі қайдан білсін? Құдай емес қой. Бүгінгі айтпағым осы.